Мешін жылы біраз өнер елер үшін жемісті болды. Алдымен киноәлемдегі жетістіктерге тоқтала кетсек. Әділхан Ержанов Анапада өткен киношок кинофестивалінде қарата салындағы оба туындысы үшін Золотая лаза жүлдесімен марапатталды. Ал Эмир Байғазин Берлинале фестивалінің президенті Дитер Костликтің қолынан Алтын аю төсбелгісімен марапатталды. Мұндай сый отандасымызға Ранинді ангел туындысы сәтті шыққанына тарту етілді. Дәл ұрсаң қарсыласын көз жарқ етіп, жарығы сөніп қалады. Өзің білесің, адам дұра алмаймын. Сондай-ақ, биыл шетелдік байқаулардан жүлделі орын алып келгендер де табылды. Бірақ 2015 жылғыдай болмады, тек адам ғана Славян базарына аттанды. Онда отандасымыз бірінші орынға ие болды. Ал басты жүлде белорусиялық орындаушы Алексей Гроссқа бұйырды. Айтпақша, конкурстан жеңіп алған қаржыны әнші үйлену тойына жұмсады. Я, 30-ты үйлену тойыма жұмсаймын. Оны жұмсап тастадым десем де болады. Той 25-ші қыркүйекте өтеді. Жоспарымда кәдімгі қазақи той өткізу. Кішкене ерекшеліктер қосам әрине. Осылайша байқау адамға қос бақыт сыйлады. Бірақ әнші бейнебаянмен тыңдармандарын қуантпады. Ал бейнеклип түсіргендердің көбісі миллион қаралымға жетіп жатты. YouTube-тағы Гаку TV каналында ең көп жетістікке жеткен Төреғали Төрәлі мен Ерке Есмахан. Олардың Алло туындысын бүгінде 17 миллионға жуық адам қарады. Ал Кентал мен Санданың «Прости мне очень жаль» бейнебаяны небары 7 күннің ішінде миллионға жетті. Жаль, мы теперь чужие, жаль, просто разучили, жаль. Жалпы қазірдің өзінде 50-ден астам миллионерлер бар. Бұл әрине қуанышты жаңалық. Бұлардың арасында 91 тобының 3-1 бейнебаяны бар. Аталмыш топ үшін биылғы жыл жағымсыз болып қана қойған жоқ. 2016-да олардың тыңдармандары біраз артты десек те болады. Сондықтан да топтен бағдарламамызда 20 апта қатарынан үздік атанды. Бұл жетістігін 91-дықтар 2 рет қайталады. Енді қалай қарайсың, бейнебаяны да осы жетістікке жететін секілді. Қазірдің өзінде 3 апта қатарынан алтын тақта тұр. Жылы тек өнерде ғана емес, сонымен қатар спорт әлемінде де жағымды жаңалықтар болды. Отандасымыз Геннадий Головкин жылдың бірінші жартысында Дэвид Леумемен жекпе-жек өткізіп, мерзімінен бұрын аяқтады. Одан кейін қыркүйек айында Келл Брукпен кездесті. Ол да Геннаның соққыларына төтеп бере алмады. Осылайша отандасымыз жаңа белестерді бағындырды. Айтпақшы, биыл Геннадий Гиннестің рекордтар кітабына енді. Оған кездесулерін мерзімінен бұрын аяқтаған үшін ілікті. Сондай-ақ WBC конвенциясында Головкин мен Келл Брук арасындағы кездесуге жыл оқиғасы атағы берілді. Сонымен қатар 3G үздік боксшы номинациясы бойынша да үздік деп танылды. Сондықтан отандасымызға 2016 жыл берекелі болды деуге болады. Тауық жылы да осы жетістіктер қайталанар деп сенеміз.